Жағажайға барып батпақ кешті. Әлеуметтік желілерде Түркістан қаласында ашылған жаңа жағажай туралы жағымсыз пікір көп. Бұл қалада пайда болған алғашқы курорттық аймақ. Құрылысы бірнеше жылға созылып, жуырда ғана демалушыларды қабылдай бастаған. Бірақ инфрақұрылымның сапасы халықтың көңілінен шықпай отыр. Тілші тарқатады. Енді прям келмей қойсаңдар да болады, нандай қойылсын. Рахат жоқ, короче, лайсу. Түркістанда ашылған жағажайға демалуға келген халықтың көңілі толған жоқ. Олар лайсуға түспеңдер деп кеңес беріп жатыр. Араға бір апта салып, демалыс орнын көруге бізде бардық. Тұрғындар айтқандай батпақ жоқ, су таза, тек жұмысшылардың қолынан әлі күрек түспеген. Олар тазарту жұмыстарымен айналысып жатқан сыңайлы. Ал судың неден лайланғанын мамандар былай деп түсіндірді. Мынау Түркістан қаласында негізінде өте жел көп болады. Мынау неден Шыңғыстан соққан жел, қай уақытта болмасын кеше құрылыс жұмыстарында да көптеген қиыншылықтар көрдік. Қазіргі күнге де шаңдалып келе береді мынау даладан. Сөйтіп қазір мынау жағажайға келген уақытында мынау құмдарымызға топырақ араласып кетіп жатыр. Мердігерлер жағдай шешімін табады деп сендірді. Ол үшін жағажайға толықтай қиыршық тас төсемек. Бірақ келушілердің мәдениеті төмен деп қынжылады олар. Мәселен, демалыс аймағы ашылған алғашқы күні 8000-ға жуық адам келіпті. Олар өздерінен кейін қоқысты жинап кетпейді. Шашылып жатқан тұрмыстық қалдықтар да көл суын ластайды. Қалыптасқан жағдайға қатысты туризм басқармасы да түсінік берді. Мамандар жағажайдың техникалық дайындығын көру үшін ашыпты. Біз балалардың әкімдік жандағы су бұрқақта керуен сарайының жанында шомып жүрген көреміз. Күн қатты ыстық. Тұрғындардың сұранысын ескеріп отырмыз. Мен бұл жерде жағажай дайын емес деген кейбір пікірлерге қосылмаймын. Құм бар, қиыршық тас бар. Суға шомылуға болады. Демалыс аймағын салуға 2 жыл кетті. Ал жасанды көлді толтыруға 2,5 миллион текше метр су жұмсалған. Біз балдар болып келдік, иә? 3 бала болып. Шомылып түсіп жатырмыз жай-жай. Бүгін бірақ жел болып тұр, а так бұлай нормально, жылы. Су таза, міне қараңыз, мөлдіреп тұр. Бірақ қонақтар келгенде не қағанда жақсы да, бала шағаны кеп демалдырасың. Әзірге жоба толық аяқталған жоқ. Алдағы уақытта бұл жерге балаларға арналған демалыс алаңын, аквапарк, қонақ үйлер мен коттедждер салу жоспарланып отыр. Жағажайдың құрылысына қазынадан 9 миллиард теңге бөлінген. Қарлығаш Қасиетова, Рауль Ғабитов, Қуаныш Жабуов, хабар 24, Түркістан.